2024 жылғы бюджетіміз 11,9 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде жергілікті кірістеріміз 3 миллиард. Жалпы ауданда халық саны 102.700, экономикалық белсенді халық саны 39.900 адам. Жұмыспен қамтылғандар 37.900 адам болса, жұмыстық деңгейі 4,9%-ды құрап отыр. Биыл жұмыстық деңгейі 1,1%-ға түсіп отыр. Одан бөлек ауданымызда жастардың жұмыстық деңгейі 3,1%. Бұл пайыз көрсеткішімізде былтырғы жылмен салыстырғанда төмендеп отыр. Жалпы ауданның жалпы өңірлік өнімі 2023 жылы 124 миллиард теңгені құраған болса, биылғы жылы 2024-нің қорытындысымен 132 миллиард құрайтын болады. Енді өсіміміз 10% деп есептеп отырмыз, 10%-ға жоғарыланып. Бұл жерде ауданымыздың жалпы өңірлік өнімнің 66,1%-і қазір ауыл шаруашылығына тиесілі болса, өнеркәсіп саласына 16,2%. Дамыту бағытында біз 3 бағытқа жоспарладық. Ауыл шаруашылық саласын дамытамыз деп, одан бөлек өнеркәсіп саласын, туризм саласын. Ауыл шаруашылық саласына да тармақтадық. Оның ішінде мал шаруашылығымен егін шаруашылық, құс шаруашылық, балық шаруашылығын дамытатын боламыз. Өнеркәсіп саласында ауданда жиһаз өңдейтін заводтар, шағын цехтар бар. Қазіргі таңда 32 шағын цехтар, 3 үлкен завод жұмыс жасап отыр. Құрылысқа қажетті материалдарды ауданда бетон, одан құрылыс материалдарына қажетті материалдарды өндіретін кіші цехтар бар. Одан бөлек ауданда 54 әлеуметтік мәдени нысандар бар. Сол бағытты дамытуымыз керек. Одан бөлек емдік сауықтыру бағытымен демалыс аймақтары. Яғни бізде ауданда таулы аймақтарымыз бар. Бабайқорған, Майдантау ауылдар. Бұл жерде таулы аймақтардан қазір 30 гектар жер бөлеміз алдағы уақытта. Сол жерде жаңағы келушілерге қызмет көрсететін демалыс орындары салынатын болады. Емдік сауықтыру бағыты дегеніміз, бізде Үшқайық деген ауыл округіміз бар. Онда елді мекендерде емдік ыстық су шығады 1000 метрден. Сол жерден қазіргі таңда 70 гектар жерді бөлдік. Соның 20 гектарына қазіргі аукцион өткізіп, ауданда емдік сауықтыру орталықтарын құрылысы салынатын болады. Жалпы ауданның бағыттарында көптеген мәселелер бар. Енді бізде 2030 жылға дейін облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес ауданның бағыттарын айқындап, даму жоспарын қойдық. 2030 жылға дейін 293 миллиард теңгені құрайтын 254 жобаны іске асыратын боламыз. Оның ішінде ауыл шаруашылығын дамытуға 68 жоба, өнеркәсіп саласында 85 жоба, туризм саласында 14 жоба, құрылыс саласында 87 жоба. Нәтижесінде ауданымызда 4162 жаңа жұмыс орындары ашылатын болады.